экономикаға миллиардтаған адамның керексіз болып қалуы мүмкін деген пікір де бар. Біз болашақта роботтармен, яғни жасанды интеллектпен жарыса да алмаймыз деп жатыр бар. Неге? Жалғаны алуы және жаңары алуы. Мысалы адам орыстардың мынандай сөзі бар: авария на небе — это новость, а на дороге — это будни. Бұл теракт болсын, соғыс, қылмыстан қаза табатын адамдардан 2 есе көп. Яғни бұны біз миллиондаған адамдардың өмірін алып қаламыз жылына. Болашақтағы жұмыссыздық мәселесі. Болашақта жұмыссыздық жайлы не ойлайсыз? Есегенде жұмыс таппай қалуымыз әбден мүмкін. Алдағы уақыттарда, яғни 2050 жылдары еңбек нарығында жұмыссыздықтың әбден артуы мүмкін. Жұмыссыздық кез келген саланың 70-80% роботтандырылады. Бірақ бұл жайлы әртүрлі пікірлер бар. Бір пікірлер бар, алдағы 30 жылдықта экономикаға миллиардтаған адамның керексіз болып қалуы мүмкін деген пікір де бар. Енді біреуі роботтар жаңа жұмыс орнын қалыптастыруы мүмкін деген де пікір бар. Яғни біз білетіндей 19 ғасырда индустриялық революция кезінде машина ығыстырған әр мамандықтың орнына тағы да кем дегенде бір мамандық келіп отырды. Бірақ дегенмен біз айтып отырған роботтандыру мүлдем басқаша. Жалпы адамдардың физикалық және когнитивті деген 2 қабілеті бар. Бұрынғы машиналар адамдармен қара күш жағынан жарысқан болса, бәсекеге түскен болса. Ал интеллектуал салада адамдар басым түсті. Неге? Ол кезде ойлауды қажет ететін мамандықтарда адамдар көбірек жүретін. Эмоцияны түсіну, сараптау деген сияқты, оқыту, онда мамандықтарда адамдар жүрді. Алайда қазір жасанды интеллект осы ойлауды қажет ететін мамандықтарда адамнан да мықты екенін мойындау керекпіз. Көлік жүргізушілер, банкерлер, заңгерлерді алып қарасақ, соған қоса ГАИ қызметкерлерін, дәрігерлерді алып қарасақ, осы салада да қазір жасанды интеллект алға басып келе жатыр. Сонда болашақта сол мамандықтар жойылып кетсе, оның орнында қандай мамандықтар пайда болуы мүмкін? Мысалы қараңыз, жойылған мамандық пен пайда болатын мамандықтардың бір-біріне эквивалентті деп ойламаймын сандары. 19 ғасырларда басты кезінде тоңазытқыш деген түсінік болған жоқ. Тоңазытқыштың орнына бізде мұзды мұхиттарда мұзды алып жүретін кемелер болған. Бірақ ол жерде тек қана адамның күшімен ғана жұмыс істеген. Бірақ тоңазытқыш пайда болғалы, ол адамдардың, яғни сол кездегі ақы керегі болмай қалды, сол емес па? Тоңазытқыш шыққаннан кейін. Бірақ ол адамдар жұмыссыз қалған жоқ. Когнитивті, физикалық деп айтып отқанымыз сол. Яғни физикалық жағынан адамдар басқа жұмысқа да ауысып кете алды. Мен айтып жатырғаным, болашақта когнитивті деген ойлауды қажет ететін жұмыстарда жасанды интеллект алып кетуі мүмкін. Яғни ойлауды да адамдар тағы да керек болмай қалса, бұрынғы физикалық жағынан жарысатын болса, енді қазір ойлаудан жарысып отыр ғой. Бірақ ойлаудан жасанды интеллект адамнан мықты болып отыр. Яғни бұрынғы кездегідей болмайды. Бүгінгі роботтандыру дегеніміз бұрынғы машиналар сияқты физикалық жағынан жарыспаймыз. Ойлау жағынан жасанды интеллектпен жарысамыз. Болашақта сіз роботтар бүкіл мамандықтардың иесі болады, және де роботтармен біз физикалықтарды емес, ойлау жүйесімен жарысамыз дейсіз. Сол кезде болашақтағы роботтар қандай болады? Қандай қызмет атқарады дейсіз ғой? Қандай қызмет? Біз болашақта роботтармен, яғни жасанды интеллектпен жарыса да алмаймыз деп жатырмын. Неге? Соңғы 10 жылдықта білесіз, нейробиология саласында адам миына зерттеулер жасады. Сөйтті да адам миына кіргендіктен олардың қалай жұмыс жасайтынын, нені қалай қабылдайтынын, ненің шығаратынын біліп алды, яғни адамның санасын. Сонымен қатар компьютердің бойында, яғни жасанды интеллекттің бойында, адамның бойында жоқ қасиеттер бар. Адамдар атқара алмайтын. Атап өтейін, адамның бойында жоқ, жасанды интеллекттің бойында 2 қасиет бар. Жалғаны алуы және жаңары алуы. Мысалы адамдар бір-бірімен жалғана алмайды толығымен. Яғни ол жеке тұлға ғой.
бірлесіп бір біріне жалғанып жұмыс істей алмайды и жаңара алмайды. Кез келген нәрседе адамға жаңа нәрсе қабылдау қиын. Ал жасанды интеллектке оны кез келген уақытта секундта енгізіп программаны жасасаң, енгізсең, бүкіл компьютер соны қабылдайды да алгоритм жұмыс жасайды. Адамдардың барлығын істеу мүмкін емес, жаңарта алу да мүмкін емес. Ал кез келген техниканы, яғни компьютер жасанды интеллектті жаңарта да аламыз. Осы екі қасиет бар. Мысалға келтіріп өтейін. Пилотсыз көлік дейді, яғни жүргізушісіз көлік. Мысалға келтіріп өтейін. Екі қиылыстан екі көлік шығып келді да, бірақ екеуі екі түрлі ойлайды. Яғни сол жердегі знактың, бірақ екеуі ережені біледі, бірақ жаңа шыққан ережені білмейді. Екеуі екі түрлі ойлап, бірден газды басқан кезде екеуі соқтығысады. Өйткені олар адам. Түсінесіз ба? Олар қателеседі. Олар ойланады. Ал егер осыны алгоритмге енгізетін болсақ, пилотсыз көлікті қоятын болсақ, олар бір функция, бір ереже, жаңа ереже енгізіп қойғандықтан олар соқтығыспайды. Олар бір-бірін күтеді, және функциямен жүреді, олар соқтығысу азаяды. Яғни біз біраз авария дейді, апаттардан алдын алып қалуға мүмкіндігіміз бар. Және кез келген шыққан жаңа заң болады ғой. Бұрынғыдан ерекше, бүгінгі күнде жаңа заңдар шықса, адамды тез қабылдамайды, оқи салмайды, жаңара алмайды. Ал компьютерге, алгоритмге енгізе саласың ол жаңа заңды, сол заңмен көліктер жүріп кете береді. Осы жақтан қосып өтейін. Арғы болашаққа кетіп қалмай, осы қазіргі күнді алсақ та, мысалы, орыстардың мынандай сөзі бар: авария на небе — это новость, а на дороге — это будни. Күнделікті нәрсе. Өйткені адамдар айдайды ғой машинаның көбісін. Содан кейін көп апат болады, көп авария болады, ДТП-лар көп болады. Және де ұшақтарда бәрі сіз айтқандай алгоритммен. Тек қана егер де алгоритм ошибка беріп немесе ауа райының апаттары болып қалмаса, қалған уақыттарда самолеттер ешқашан бір-бірімен соқтығыспайды. Келсем. Жаңа сіз қозғап өттіңіз ғой. Күнделікті көліктегі апаттар біз үшін күнделікті оқиға, тұрақты нәрсе болып қалды. Самолетте апат болса, біз кәдімгідей жаңалық ретінде қабылдаймыз. Кез келген жаңа заңды пилотсыз көлікке, яғни алгоритмге енгізсек, адамдардың апатқа ұшырауын, қаза табуын азайтамыз. Мысалы, жылына жол апатынан 1,25 миллион адам өледі екен. Бұл ұшақтың апаттарында мүлдем ондай сан көрсеткіш жоқ. Бұл теракт болсын, соғыс, қылмыстан қаза табатын адамдардан 2 есе көп. Яғни бұның барлығын істеп жатқанда адамдардың өзі 90% адамдар істейді екен жол апатын. Біреу мас күйінде, біреу телефонмен, біреу ұйықтап кетеді, біреу немқұрайлықтан, яғни ойланып кеткеннен сондай апат болады. Есептеп берейін, 2012 жылғы есеп бойынша жол апатын құраған 31% мас күйінде қаза тапқан, 30% ұйықтап кетіп, 21% немқұрайлық, яғни оған телефон кіреді, ойланып кету керек. Яғни біз қолдан жасап жатырмыз. Егер пилотсыз көлікке көшетін болсақ, яғни алгоритмдерге көшетін болсақ, көліктердің бәрін басқару, біз миллиондаған адамдардың өмірін алып қаламыз жылына. Бұл үлкен жетістік болады. Бұл жасанды интеллекттің ең бір плюс жағы. Енді ойланып көріңізші, мемлекеттер ол статистиканы көрмей жатыр емес, көріп жатыр. Енді компаниялар да көріп жатыр. Ал неге машиналарды қатты материалдардан жасайды, қатты датчиктер қояды, тоқтайтын сондай машинаны ғана безопасный қылады да, ал бүкіл системаны емес. Жыртықты тікпей, изолентамен жамай салған деген сияқты. Жыртықты қайта-қайта жамай бергеннен ештеңе шықпайды деген сөзді. Біз керісінше жаңа жүйе енгізіп, бірақ біз оған келеміз деп ойлаймын, өйткені түбінде келеміз. Коперник пен Галилеоның жердің дөңгелек екенін ашқан сияқты. Біз бәрібір сол мойындауымыз керек ол нәрсені. Мақұл, болашақта роботтар бізден физикалық тұрғыда немесе ойлау тұрғыда бізден алдыға шығып кетеді. Ал өнер жағынан роботтар бізден адамдардан алдыға шығып кете алады ма? Робот Бетховен сияқты композициялар жаза алады ма? Немесе Леонардо да Винчи сияқты сурет сала алады ма? Мақұл, өнер тақырыбын қозғап өтейін. Алгоритмдерде өнерді басып алу әбден мүмкін. Толығымен баспаса да. Өнердің негізгі эмоция десек, сыртқы алгоритмдер адамның эмоциясын дәл басып, оған қандай композиция ұнайды, мысалы Шекспир, Байрон, Бетховен енді эмоция тудыра алатын композиция тауып берсе не істейміз? Музыка жасап берсе не істейміз? Оның үстіне эмоция дегеніміз қандай да бір мистикалық құбылыс емес, сыртқы әлемнен туатын, тылсым әлемнен туатын. Ол биохимиялық құбылыс қана эмоция дегеніміз. Болашақта машиналық алгоритмдер
адамның сенсорлық биометриялық мәліметтерін саралап анықтап адамға қандай композиция ұнайды, қандай ән ұнайды, оған қандай дыбыстар әсер етеді, соны анықтап беру мүмкін. Оған да келе жатыр. Сондықтан өнерде толығымен басып болмаса да басым бөлігін алгоритмдер басқаруы мүмкін. Дұрыс айтасыз. Бір шетінен қазірде кейбір алгоритмдер бар, нейросет дейді, жасанды интеллект нейросеттердің тұрғысында жасалған. Сол нейросеттер новый жаңадан өлең шығарып жатыр. Мысалы Мияги деген композиторларымыз бар ғой, рэперларымыз. Соларға ұқсатып, тура сондай стильде, тура сондай тональностьта деген сияқты, тура сондай қылып өлеңдер жазып жатыр да. Ол өлеңдерді сен оригиналынан ажырата алмайсың. Бұрынғы кездерде, мысалы айтып өтейін, бұрынғы кездерде өнер деп 17, 18, 19 ғасырларда картинка салып, үлкен туындылар, мысалы бүгінде бағаланатын да Винчидің суреттері бар, миллиардтаған ақшаға бағаланады, өнер деп бағалайды да оны. Бірақ болашақта солар тура сол бағада қалуы мүмкін, бірақ өнердің формасы өзгеруі мүмкін. Болашақ енді айтишниктердің қолында, инженерлердің қолында деп. Өйткені біз роботтандыруға ақырын келе жатырмыз. Фильмде де солай алсақ болады, кинода. Мысалы топ адам келіп кино көруге келеді ғой, бірақ биометриялық сенсор алгоритмдер оны қандай кино ұнайтынын не істеп береді, топ береді. Өйткені көңіл күйіне байланысты, қандай жанр ұнататыны, ортақ кино, ужас болсын, трагедия, мелодрама болсын, боевик. Бірақ жарысына келгенде бір-екі адам ұйықтап қалуы мүмкін. Сол бір-екі адам өзінен не ұнайтынын білмейді, өйткені өзінің қалауын білмейтін адамдар да бар. Сондықтан алгоритм оны мүмкін дұрыс есептеп шығарып бере алмайды. Өйткені ол қарабайыр алгоритм. Сондықтан кино саласында да алгоритмдер басып болуы әбден мүмкін. Автоматтандырудың бұрынғы кезінде ауысқан кезде саладан салаға білімді көп талап етпейді. Қайталама жұмыстардың бірін екіншісіне ауыстырып отыра алатын болған. Мысалы 1920 жылы ауыл шаруашылығынан шығып қалған жұмысшы механикаландыру саласына шығып қалса, трактор заводына барып оннан салады, яғни механик болып. 1980 жылы заводтан қысқартылып қалған кез келген жұмысы кассир болып орналаса салады. Неге? Өйткені оны бір даярлық жұмыстан жүргізіп өтсең болады, ол жұмысты қабылдау оңай. Айттым басында физикалық, когнитивті деп. Ол физикалық, көп білімді талап етпейді. Бірақ болашақта осы жұмыс орнынан шығып қалған адам, мысалы кассирден шығып қалды тек, фабрикасынан шығып қалған банкте жасанды интеллектпен жұмыс жасай алмайды, яғни айтишник болып жұмыс жасай алмайды. Болмаса дрондармен жұмыс жасай алмайды. Адамдар оны қайта мамандықты жұмыс жасау үшін сол мамандықпен жұмысқа адам қайта жоғары оқу орнын оқу керек. Мәселе осында. Бір даярлықтан өту керек. Қиындап кетті. Яғни мамандықтар қиындады да адамдар қайтадан оқуға тура келді. Демек, көп жаңа мамандық пайда болған сайын болашақта қажетсіз таптар да көбеюі мүмкін. Жұмыссыз қалатын, нарыққа, экономика керек болмай қалуы мүмкін деген отырғам сол. Бір жақта жұмыссыздық көбейіп жатса, екінші жақта білікті мамандар жетіспеуі мүмкін. Ал енді қараңыз, бұрында сіз айттыңыз ғой, сіз роботтар болашақта әрине бізден жоғары болады, бірақ адамдардың бір қасиетін бағаламауға болмайды ғой, ол адаптация дейді, бейімделу. Ол кездегі, мысалы қараңыз, жаңағы диханнан айырылып қалды, ол бейімделіп кассир болды. Сол кездегі адамның санасы үшін диханшыдан кассирге ауысқанда, қазіргі біздің кассирден жаңағы дрон жүргізушіге адамдар да сөйтіп бейімделе алуы мүмкін ба? Әбден мүмкін. Бұл 50-50. Мен бұл осындай болады деп нақты шорт кесіп айтып жатқан жоқпын. Жұмыссыздық табы көбеюі де мүмкін. Керісінше жаңа роботтардың келген орнына, айттым, болжамдар бар. Жаңа мамандықтар да пайда болуы мүмкін. Яғни салт дәстүрлерді, өзге халықтың салтын дәстүр зерттеу, өзге халықтармен араласу, бір халықтардың тамағын зерттеу деген сияқты басқа да мамандықтар, яғни адамдар біреуге алып келуі мүмкін деген. Сол мен айтып отқаным, роботтар, жасанды интеллект бізден өнер саласында, физикалық ойлау саласында асса да, бірақтан бейімделу саласынан асуы қиындау деп ойлаймын. Адаммен салыстырған кезде. Енді бұны болашақтың еншісіне қалдырсақ. Мен Ли Куан Юдің бір сөзін оқығым келіп, бір соңғысын аяқтау үшін. Болашақ қанша көп үміттендірсе де соншалықты белгісіз дейді. Индустриялық қоғам білімге негізделген қоғамға орын береді. Әлемде бөлінудің жаңа екі сызығы пайда болады дейді. Ол білімі бар адамдар мен білімі жоқ адамдардың арасындағы сызық дейді. Тағы да сол қорытынды. Насихатты қойып біз ақиқат қойып берсек, магияны қойып мәлімет көтпесек, стандартты қойып не стандарт қойып берсек, бұларға бейімделуіміз өте қиынға соғуы мүмкін. Рахмет.